Алматыдағы субұрқақта болған төтенше жағдайға қатысты арнайы комиссия құрылып, сараптама жұмыстары басталды. Оқыс оқиғаның неден және қалай болғаны қазір анықталып жатыр. Сұмдық жайт өткен сенбі күні мемлекеттік цирк алдындағы фонтанда болған еді. Субұрқақта шомылып жүрген екі кішкентай қызды артынша анасын тоғырған. Қазір олардың жағдайы қалай? Ұлағат арғын айтады. Көпшілікті алаңдатқан оқиға дәл осы субұрқақта болған. Бастапқыда мектеп жасындағы екі кішкентай қыз бала су ортасында ойнап жүріпті. Кейіннен фонтан астындағы қуаты 220 вольт болатын тоқ оларды соққан. Мына жерде балаларын бақылап отырған анасы сол мезетте бірден суға қарай жүгіре жөнеліпті. Десе де оны да тоғырып, ешқандай әрекет жасай алмапты. Екі қыз тоқ соққанда су ортасындағы темірге жабысып қалған. Оларды шығарамын деп барған анасы да тоққа түсіпті. Бірден көмекке жүгірген 19 жасар Абылай Балапанов ештеңеге қарамастан құтқаруға кіріскен. Қараймын, бір кезде фонтан қосылған кезде, кішкентай қыздың денесі былай тырсиды. Тоқ берген кезде ше. Соны көріп шошыдым, сразу суға секірдім. Жүгіріп барып енді мамасын станинде жатқан кезде тоғырды мен. И тартып шығарған кезде мына жақта екі бала көмектесті маған тағы. Қыз жатты ол жақты, әлі тоғырып отыр. И күттім, өзінің таймингі барды, уақыты барды, қосылатын еуші жер. И фонтан өшкен кезде, енді барып қыз ұстаған кезде, қайттан қосылған кезде тоқ берді. И екінші рет берген кезде уже қаттырақ болды тоқ. И тоқ бүкіл денеме таратты, соғылап түсін. Оқыс оқиғадан үш адам зардап шекті. Оның екеуі мектеп жасындағы қыз бала болса, енді бірі 28 жасар келіншек. Алдын ала мәліметтерге сәйкес, біреуі сол әйелдің өз баласы, ал екіншісі жақын туыстар екен. Әйел адам қалалық клиникалық аурухананың жансақтау бөлімінде ес-түссіз жатыр. Дәрігерлер жағдайын өте ауыр деп бағалап отыр. Екі баламыз, қызымыз, біреуі 10 жаста, оның жағдайы қазір орта деңгейде. Кеше реанимациядан отделениеге ауыстырдық. Ал екінші қызымыз 8 жастағы, ол қазір әлі реанимацияда. Бүгінгі жағдайын бақылап қараймыз, дәрігерлердің бақылауында. Ертең мүмкін реанимациядан ауыстыруымыз мүмкін. Қазіргі уақытта барлық қандай көмек керек, қандай дәрігерлердің консультациясы керек, барлығы көрсетіліп жатыр. Ол барлық сұрақтардың бәрін біздің бақылауымызда. Мемлекеттік цирк алдындағы субұрқақтың қауіпсіздігіне Эко-Алматы мердігер өкілдері жауапты. Айтуларынша оқыс оқиға болмай тұрып, бір сағат бұрын техникалық қауіпсіздігі толық тексерілген. Ол кезде ешқандай ақау белгілері байқалмаған. Төтенше жағдай болған уақытта фонтанға жауапты қызметкер жолдың арғы бетіндегі басқа субұрқақта тексеруге кетіпті. Визуальное обследование проведено. Бүгінгі қала аумағында 150 субұрқақ бар. Оның 46-сы қала әкімдігінің қарауында. Ескере кететін жайт, қазіргі фонтандар заманауи талапқа байланысты құрастырылғандықтан су астында бірнеше сорғыш пен кабель орналасқан. Соңғы уақыттағы субұрқақтар музыка және жарықпен жұмыс істегендіктен оның бәріне тоқ керек. Тұрғындарға қанша жерден суға түсуге болмайды деп ескерткенімізбен көп жағдайда сөзіміз тыңдаусыз қалып жатады. Қалалық полиция департаментінің мәліметіне сәйкес аталған оқиғаға қатысты қылмыстық іс қозғалған. Кінәлілер анықталса 5 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Аталмыш дерек қылмыстық кодекстің 306 бабының 2-ші тармағы бойынша бүгінгі таңда Бостандық аудандық полиция басқармасына қарасты полиция бөлімшесімен тергелу үстінде. Барлық тергеу амалдары тиісті сараптамалық зерттеулер өткізілетін болады. Солардың нәтижесінде іс бойынша процессуалды шешім қабылданады. Айта кетейік, қала әкімі Бақытжан Сағынтаев оқыс жағдайға байланысты өзінің Twitter парақшасында пікір білдірді. Жазбасында зардап шеккен жандардың сауығып кетуіне тілектес екендігін білдіріп, істі соңына дейін тергелуді бақылауға алатынын айтқан. Ұлағат арғын, Арсен Сандыбаев, Мирамиса Беков, Алматы телеарнасы.